Қайырлы күн, қымбатты ханымдар, армысыздар, теледидар алдына жайғасқан құрметті қауым. Тікелей эфирде әйел бақыты. Нәзік жандыларымыздың бүкпесі сырын ашатын, жалпы оларға өмірде бағыт бағдар беретін біздің бағдарламамызға сіздер де ат салса аласыздар. Біз тікелей эфирдеміз, біздің тікелей эфирдегі байланыс телефонымызды осы уақытқа дейін жаттап алған шығарсыздар деген ойдамын. 55-31-80, 55-31-81 хабарласып, ой пікірлеріңізбен бөлісіп отырыңыздар. Отан отбасынан басталады. Жалпы отбасының табыскері кім болу керек? Ерлі-зайыптылардың арасында осы мәселе өте жиі ұрыс-керіске дейін алып келіп, тығырыққа тірейді. Ендеше бүгінгі біздің бағдарламамыздың тақырыбы да табыс төңірегінде. Яғни нақтырақ айтқанда? Қалай нақтырақ? Нақтырақ айтатын болса, отбасына жалпы ақшаны кім табуы тиіс деген сұрақ. Оо, өте қызықты тақырып. Қыз-келіншектеріміз экранға бейжай қарап отырмайды деген үміттеміз. Алдымен студия қонақтарымен таныс болайық. Психолог маман Светлана Мергенбайқызы және белгілі продюсер, жуырда ғана 4-ші жылдың әкесі атанған Қыдырәлі Болман. Қайырлы күн, қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Ал хабарымыздың басты кейіпкері Сұлушаш Мықтыбаева. Қайырлы күн, қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе? Тақырыбымызға тұздық болсын. Алдымен басты кейіпкеріміз туралы бейне материалға назар аударайық. Сұлушаш Мықтыбаева. Екі балаға ана да, әке де бола білген қажырлы жан. Күйеуімен ажырасқан ол үйде де, түзде де барлық ауыртпалықты мойнына алған. Намыс пен жігер құлындарының болашағына деген сенім. Осы мақсатқа жеделеген өмір маған тек өз-өзіме сенуді үйретті дей біздің кейіпкеріміз. Ал енді барлығы да түсінікті, Сұлушаш апай. Жалпы сұрақты төтесінен қойғанымыз дұрыс шығар. Өмір тарихыңызға шейін тоқтала кетсеңіз. Яғни сізді не мәжбүрледі? Былайша айтқанда отбасына ақша жетпегеннен кейін бе? Әлде? Әртүрлі себептер болады ғой. Оны басып кесіп айтуға болмайды. Семьяның негізінде ажырасып кетуі, татып өмір бойы қалуы ол екі отбасыға байланысты деп есептеймін. Кейде өзінің сондай қырсықтығы да болып қалады, түсінбеушілік те болып қалады. Ер сол... азаматыңыздың, мен туралы жерін жоқ жерде, сол үшін екеміздің арамызда мүмкін түсінбеушілік болған шығар деп есептеймін. Мен оны прям осы ажырасуға оны кінәлі деп айта алмаймын. Түсінбеушілік кешіріңіз, яғни жұмыстың кесірінен болып тұр. Жұмыстың кесірі болады. Ақша жетіспеудің. Ақша жетіспеудің себебі болады. Мен өзі оған тұрмысқа шығарын алдында негізінде өзімді өзім асырап, өзімді өзім ақша тауып, жалғыз өзім емес, мен бүкіл өзімнің бауырларыма, туған туысқандарыма енді жақсы ақша тапқаннан кейін, оның өзінің көмегі болғаннан кейін өзіме өзім аяғыма нықтырып соған үйренген адам. Ал енді тұрмысқа шыққаннан кейін өзіңіз білесіз, біздің қазақтың ежелгіден келе жатқан ер адам сол үйді ұстап тұру керек. Біз соған бас иеуіміз керек. Енді ол да дұрыс, қазақ болғаннан кейін ол бұрыннан келе жатқан нені орындауымыз керек. Салт-дәстүріміз. Себебі біз тұрмысқа шықтық, ер үйдің егесі. Сол үшін оның айтқаны бізге заң деп есептелінеді. Біз енді ары-бері мына сұрақты қоя алмай отырмыз ғой, енді бір себеп болды ғой, енді себеп. Басты себеп екеуміздің арамызда түсінбеушілік болғаны, бірде мен отырған кезде үйдің терезелерін біздің астана суық емес пе? Сонда бір қыс бойы үйдің температурасы 12-13-тен өспеді. Сосын соңғаннан кейін келесі жазда ремонт жасаймыз деп үйдің терезелерін бәрін ауыстыру керек болды. Жаңа үш нелік. Қалың терезе салу керек болды. Сонда үйде отырғанда неге отырсың, ақша таппайсың ба? Тура солай. Солай, иә. Сол сіздің ажырасып кетуіңізге соңғы бір тамшы болды ма? Соның өзі маған өте ауыр тиді. Мен ол сол үшін барлық Алматыда тұрғанмын. Жалпы қанша уақыт бірге отастыңыздар? Сол 3 жыл есебінде ғой. Соңғы ажырасуымыздың несі? Жоқ, енді ол сөзді айтуға сіз өзіңіз итермелеген жоқсыз ба? Яғни мүмкін айтып қоймаған шығарсыз. Мына үйдің терезесі деп зың-зың болған жоқ па? Менде ондай мінез жоқ. Мен өзімді өзім әбден аяққа тұрғаннан кейін өзімнің жұмысымды өзім білемін.
А оның кейде сөздері қатты жүрекке тиді. Еттен өтіп сүйекке жетеді. Иә, сүйекке жетті, сосын жарайды деп мен оған ақша тауып бердім. Сұлушаш ханым, сіз балаларыңызды қалай тәрбиеледіңіз? Өзіңіз бе, жоқ әлде сізге көмектесетін күтуші адам болды ма бала тәрбиесінде? Кезінде болды. Балама жұмыс деген кезде менің жұмысым постоянно командировка болған. Сол үшін командировкаға ұшқаннан кейін балдарға қарайтын адам керек, оның үстіне үлкен балам мүгедек болғаннан кейін ол мүгедек балаға өздеріңіз білесіз қарайтын адам болмаса ол болмайды. А екіншісі кіші болғаннан кейін үйде ұстауға мәжбүр болдым. Осы жерде Сұлушаш ханым, мен сізді мақтағым келіп отыр, себебі көп әйелдер мүгедек баласы болса екінші баланы тууға қорқақтайды. Дегенмен сіздің батырлығыңызды осы жерде мақтан етіп айтып кеткім келеді. Содан сол екеміз отырған кезде сен де ақша таппайсың деп, сосын уже арамыз суи бастады. Жарайды, онда мен жұмысқа шығайын дегенде, сен жұмысқа шықпайсың, сен үйде отыруың керек дейді. Сонда мен қалай оған ақша тауып беремін, если мен егер жұмыс істемесем. Сізге бір жағынан ақша тап дейді, бірақ сонымен қатар үйде болып, әйел болып отыр деп отыр. Үйде отыр деген. Үйде отыр деген. Оқсының тапқан айлығы қанша еді? Тапқан айлығы... Шынын айтқан кезде ол семьяға жетпейді. Жалпы енді қанша енді? 20, 30, 40 мың теңге. 70 мың. А семья өзіміздің жанұямызды жалпы алған кезде 8 адамбыз. 8 адамға 70 мың ақша жетеді ме? А сіздің тарапыңыздан сол әңгімеге дейін болды ма ұсыныстар, мен жұмысқа шығайын деген? Ниетіңіз, көрсеткен кездеріңіз болды ма? Күйеуіңіз қалай әсер етті? Мінез көрсеткен жоқпын, бірақ болды жұмысқа шығайын деген. Себебі мен енді заңгер болғаннан кейін. Сол жағдайларда күйеуіңіз қалай айтатын еді? Не дейді? Заңгер болғаннан кейін өзімнің бұрыннан істеп келе жатқан, бұрынғы келе жатқандарын көбісі біледі. Хабарлар, телефон сағат, сонда осындай жұмыстар бар, соны аласың ба дейді. Мен енді мынау көбісіне жұмысты мынау бизнес болғаннан кейін, бизнес жағындағы келісім шарттар, содан кейін оның арасында неше түрлі жаңағы заңға байланысты кез келген жұмыстан қашпайтынмын десеңізші, кез келген жұмысты атқарып кете береді. Сол себептен жұмысқа мен шығайын, бірге ақша табайық деген ұсыныс болды. Сұлушаш ханым, күйеуіңіз не дейтін еді сол кезде? Жұмысқа шықпайсың, отырасың. Жоқ, себебі оның ол қызғаншақ па? Әлде... Жоқ, оның намысына тиген болу керек деп ойлаймын. Жоқ, нақты жауабын тыңдайықшы, не айтты күйеуіңіз? Жоқ, 70 мың тауып отырмыз. Тағы да намыс бар. Мен солай дұрыс түсіндім ба? Намыс та бар, үйден шығарғысы да келмеді, қызғаншақтық та болды. Дәл осы ретте, Светлана ханым, сіз ойыңызды осы әңгімені тыңдай отырып, ойыңызды қоса отырсаңыз, қалай ойлайсыз? Кейбір нәрселер шала болып тұр, менің ойымша байланыспай тұр ма, әлде қалай? Байланыспай тұрған емес, мен мұқият тыңдап отырмын біздің кейіпкерді. Қалай болды, неден басталды, жаңағы екеуінің өмір жолы қалай басталды, иә? Өздері жаңа отбасы құрған кезде алдыларына қандай мақсат қойды, иә, сүйіспеншілігі бір-біріне қандай, иә, отбасында әр адам белгілі бір роль атқарады. Ол әйелі болсын, күйеуі болсын, бәрібір де билікті жүгіндің біреуге беріп қояды ол әйелге болсын. Мына жерде, иә, Сұлушаш ханым айтып отыр. Сен еркексің, сен үйдің отағасын, билік сенде, шешім сенде болады деп, иә, өзі жаңағы әйел жолын жіңішкелетіп, иә, басын иді, мүмкіндік берді күйеуіне. Бірақ ол мен ойымша, енді ары қарай тарихы қандай болғанын мен білмеймін ғой, күйеуінді танымаймын, айта алмаймын, бірақ қазір Сұлушаш ханымның айтуына қарағанда ішкі жан дүниесі әлсіз, одан кейін өзіне деген сенімсіз болған ғой деймін сіздің екінші жартыңыз, иә. Сондықтан бір жағынан қызғаныш, одан кейін жаңағы сізді жаңа тартып үйде отырғыз қойған себебі, егер де сіз жұмысқа шықсаңыз, сіз оны басып тастайтындай болып оған көрінесіз. Сондықтан үйде отырасың. Үйде отырсаңыз да сіз бәрібір де барлық отбасыны асырап отырдыңыз. Иә, себебі ақшаны таппайсың ба деп айтқан сөзіне қарағанда, оның ақшасы тапқан айлығы жетпейді. Сұлушаш ханым,
әйтеуір не қылса да, қандай амал қолданса да үйге қомақы ақшаны әкеп отырды. Жақсы, енді бәріміз әйеліміз ғой, бәріміздің енді психологиялық тұрғыда болған байланысты көзқарасымыз жалпы шамада ұқсас болуы мүмкін. Өйткені әйел болғаннан кейін ана мынау әңгіме болады, артық ауыз сөз айтып қоямыз өзіміз. Тіпті эмоциямен де білдіруге болады. Иә, бетіне былай табағы бас. Шынын айтқан жоқсыз ба? Шынын айтқан кезде бетіне қарсы келген емеспін. Себебі ол кісіні мен өмір бойы осы уақытқа дейін жақсы көріп келген болар. Осыдан бір жылға дейін. Аз табасыз деген жоқсыз ба? Ондай сөз айта алмаймын, себебі деңіз. Если сен өзінің жанұя есебінде ол еркек адам, сол үйді ұстау керек, сон бетіне мен неге қарсы келуім керек? Өзіңіз ойланыңызшы. Мен өзім тамақ жасағанды жақсы көремін. Күніне 3 рет ыстық тамақ істеймін. Әр қайсы әртүрлі. Таңертеңгі сонда да жақпайсыз. Сонда мен не үшін оған жақпағанын мен өзім түсінбей қалдым. Жоқ, маған айтыңыздаршы. 3 мезгіл тамақ. Ол жай ғана тамақ емес, 3 түрлі тамақ. 3 түрлі тамақ. Ол ертесіне қалмайды. 3 түрлі тамақ істейсің. Ол таңертең. Иә, мен өзім вообще таңертең ерте тұрамын. Анау енді әйелдерде де бар ғой, кемшіліктер бар. Олар кейбір әйелдер бар, мен оған сен аламын да обедке дейін ұйықтайды, ұйқысы қанған. Тоқтай тұрыңыз, мен әлбеттен жоқпын. Неге айтып отырсыз? Енді басталып келатыр ғой. Мен енді қана сағат 6-да тұрамын. Таңертең балдарын оқуға жіберемін, шаштарын өремін. Оның өзінің алдындағы әйелінен 4 бала бар. Сол сіздің болды. Менің, бәріміз бірге тұрып жатырмыз, жанұя болып. Мен сол үшін ол 4 баласына қарамай оған келіп қосылдым. Сәл кішкене түсініксіз жағдай туындап отыр. Кешіріңіз, күйеуіңіз сізден қанша жас үлкен? Үлкен емес. Ода шарған қанша жаста емес, мәселе бұл. Мәселе жас, дұрыс айтады, мәселе жас емес. Мәселе маңызды болып тұр. 4 баласы болған кісіге үйленіп тұрсыз ғой. Мен ол маңызды емес. Алға қарай жіберсеңіз. Тарихты алға жібергенде ол кісіні мен жастайынан танимын. Иә. Иә. Сол үшін арамызда неше жыл өтсе де оны мен маған 20 жыл күт деп күткізіп қойды. Мен күттім оны. Ол кезде мен жас кезімде өзім жангер болсам, кілең ер адамдардың ішінде тергеуші болып істесем. Мен кілең, өзіңіз білесіз, милицияда тек ер адамдар көп істейді. Сол кезде мен жас кезімде өзіме тауып алуға болатын еді ғой, сұрақ. Дұрыс. Оған қарамай тоқтай тұрыңыз, бөлмей тұрыңыз. Оған қарамай мен ол кісіні 20 жыл күттім. Сонда күтіп келгенде 14 бала, бәріміз таңертең, өзіңіз ойлаңыз, мен одан өзім одан балам бар. Бәріміз қосылып тамақ жейміз, мен олардың 10 баласын бөлгенде емес, олардың балдарына бетіне қарсы да келген жоқпын. Бәрекелді, бұл өте үлгі болатын нәрсе. Былайша айтқанда, қарапайым енді ғана қосылған көрерменге біз түсіндіре кетуіміз керек. Сұлушаш өзінің жұбайының 4 баласын бауырына басып, кәдімгі үлкен отбасын асырап отырдыңыз. Дұрыс қой, қабылдап отырдыңыз. Бұл өте үлкен ерлік, кез келген әйелдің қолынан келе бермейтін жұмыс. Енді бір жағынан шеттетпейсіз еш уақытта. Иә, оны да мен кінәлі деп есептемеймін. Біздің ажырасып осындай екі жаққа кеткенімізді. Оны мен өзім балама. Сіз өзіңіз жиналып кеттіңіз бе, әлде ол кісі айтты ма? Жоқ, ол кісі. Мен алдында айтып жүрген болатын. Бұрын қанша жыл оны күттім, ол мені біледі, қандай мінезімді біледі. Бір-бірімізді білеміз. Қайтыс болды ма? Қайтыс болды. Біз бұрыннан егер бір-бірімізді осы уақытқа дейін білмесек, онда айтатын едім, мен оның мінезін білмеймін, мінез үшін кеттік, немесе неше түрлі семья болғаннан кейін ыдыс-сылдырламай семья болмайды дейді, оны өздеріңіз білесіз. Ол бүкіл мынау Қазақстанға жария ететін нәрсе емес, шынын айтқан кезде. Жақсы, түсінікті, біз түсініп алу үшін. Сол үшін арамызда сол бірінші ажырасып кету себебі ақша да болды. Өзіңіз ойлаңыз, оның 4 баласы бар. Мен уже жұмыс істемеймін, оның ақшасы неге жетеді?
Оның үстіне біздің қазақтың дәстүрден келе жатқан қонағы бар, тойы бар. Сосын әке шешеге көмектесу керек. Әке шеше көмектессек болмайды. Оған да ақша салып тұрамыз. Оның өзіне көрсетіп ақша беремін. Мен өзімнен ақшам болған ғой. Оған көрсетпей де беремін. Мен өзім әке шешем емес. Оның әке шешесіне. Сосын екіншіден ажырасуға себеп болған. Біз екеміз қосылған кезде ол маған сен өзің туысқандарыңнан әке шешемен вообще араласпайсың. Жақсы, Сұлушаш ханым, біз тікелей эфирдеміз, оны сіз ұмытпаңыз. Біз қазір жарнамаға уақыт берейік. Қадірлі көрермендер, жарнама тез ғана өтіп кетеді. Біздің арнамыздан ажырамаңыздар. Қазақ әнін әлемге асқақтатқан. Куә бол жұлдыздар жымыңдасқан. Баянауылда өзіміз ремонттан өткізген клубта бірінші рет шығып концерт берді. Өнерлерін төрткүл дүние таныған. Кеше біздер ғашық болған. Дос болғасын деген ол не деген сөз? Бұл мүмкін венгрше сөз шығар деп ойладық. Аты аңызға айналған Дос Мұқаса. 13-ші қыркүйек. Ұлттық шоу. Томат, сабын дақтары, бэнк. Олардың саны мен қаттылығының оқасы жоқ. Селит бэнк ластың 40-тан астам түрін оңай кетіреді. Селит бэнк және ластың 40 түрі болмағандай. Бірінші көзгі жаппай сатылым. Күптелімі 5 килограмм Samsung кір жуатын машинасы 49,990-ға сатып ал. Оған қоса сыйлық, шан сорғыш және 5,000 бонустық карта. Сулпак, артық шығынсыз. Танысып қойыңыздар, Геролдың достары. Мұражайға кіруге тұрған кезек қандай үлкен? Одан ішім пысады. Дирол, қарбызды қауынды коктейлдің дәмін тататын кез келді. Мәссаған, не деген қанық дәм? Шаттық сыйлайды. Өзіміз батырлар жарысын ұйымдастырсақ қайтеді. Диролды көр, көңіліңді көтер. Біз келе эфирдеміз, эфирде әйел бақыты бағдарламасы. Бүгінгі тақырыбымыз отбасын кім асырау керек? Кейіпкеріміз Сұлушашқа қояр сұрағыңыз бен бүгінгі тақырыпқа байланысты ойларыңыз болатын болса, онда төменде көрсетілген телефондарға хабарласуыңызға болады. Сұлушаш ханым, енді былай қарасақ, шынында да сіздер 20 жыл бойы сіз ол кісіні күткесіз, иә? Әйелі қайтыс болғаннан кейін 4 баламен қабылдадыңыз. 2 балаңыз бар арасында. Енді бәрібірен негізгі себеп оның намысына тиген болар енді. Сіздің тапқаныңыз, жоқ әлде сіздің елдің алдында жарқырап жүргеніңіз, өзіңізге өзіңіз жаңағы нық тұрғаныңыз, белсенді болғаныңыз, ол ер азамат ретінде намысына тиді ме екен? Қыдырәлі, сіз қалай ойлайсыз? Қандай жағдай болуы мүмкін біздің мына кейіпкеріміздің өміріне байланысты? Әңгіменің төркін ұққан мен желісін онша алмай отырмын, өйткені қалай 20 жыл күтуге болады? Одан кейін қалай үйленуге болады? Одан кейін қалай ажырасуға болады? Жоқ, біздің азаматымыз қатар екі әйелмен өмір сүрген. Жоқ, олай айтпаз, қатар сүрген жоқ. Біз оның алдында екеміз 4 жыл тұрғанбыз. Сосын екінші рет ажырасып кеттік. Кәдімгі детектив болып тұр ғой. Санта-Барбара. Содан кейін арамызда 20 жыл екеміз арамыз енді ол үйленіп кетті ғой. Ол үйленгеннен кейін оның семьясында мен ешқандай шатағым жоқ. Ол кеткеннен кейін мен неге оған арама келіп тұру керек? Сосын қанша жылдан кейін қайтып келдіңіз? Сіз 4 жыл бірінші үйлендіңіздер ме? Иә. Сосын ажырасып кеттіңіз. 4 жыл тұрғаннан кейін ажырасып кетті. Содан кейін ол кісі басқа әйелге үйленді. Отбасын құрып 4 бала алды. Сөйтіп одан 4 бала көрді. Иә. Сіз соны 20 жыл күттіңіз. Әйел қайтыс болды. Әйел қайтыс болды. Қандан кейін келген ол кісі. Қайтып келген ол 20 жыл аралықта Сұлушаш ханым. Содан кейін сіз қанша бірге тұрдыңыздар? Оның ол сұраққа мен жауап бермей ақ қояйын. Неге?
жауап бергім келмейді. Сөйлесе, араласа береміз, бірақ мен өзім шынын айтқан кезде өзім түсінбей қойдым. Ол өзі шешім қабылдады. Біз екеуміз ажырасуымыз керек деген. Сушаш ханым, кешірім сұраймыз. Дәл қазір байланысқа шыққан көрерменімізді тыңдап көрейікші. Қайырлы күн, сіз байланыстасыз. Алло, саламатсыздар ма? Қанышымыз есіп тұрғаныңызға. Менің есімім Серік болады. Мен Алматы қаласынан хабарласып тұр едім осы бағдарламаңызға. Көз қырым сала жүретін, бірақ дәл бүгінгі тақырыпта енді шыдамым шегі таусылды деп айтсам болады. Қарап отырсақ, Сұлушаш ханым ақылды, табысты әйелдің бейнесінде келіп отыр да студияларыңызға. Неге барлығын ол алдын ала осы тұрмысқа шығар алдында ойланып алмады? Кімге тиетінін былай айтқанда осыншама табысқа жетудің амалын жолын тапқан әйел жартап алып келгенде де жақсы амалмен тұрмыс құра алады деген ойдамын. Дегенмен де күйеуінің жаңағы табысы, күйеуінен өзі бір бас мал артық таптым деп соңынан көңіліне қарамай оның қалтасына қарап қуып жіберу деген ол өте үлкен қателік деп есептеймін. Және былай жалпы арасында қосылған сияқты, сіз нақты басынан көріп отырсаңыз мұндай сұрақ қоюыңыз керек емес еді. Жалпы бірақ негізі дегенмен жалғастырып кететін болсам, біздің бағдарламамызға осыған дейін келген кейіпкерлердің бірі тұрмысқа шығар алдында болашақ жарымен кәдімгідей жазылмаған заңдылық ретінде келісімшартқа отырып алған, екеуі келісіп алған. Соның арқасында бала да бар, жұмыс та жақсы өрбіп жатыр, түсініспеушіліктерді өздері шешеді. Сіздерде осындай келісім болды ма? Жоқ. Келісім болуы мүмкін емес еді ол кезде, себебі екеуміздің арамызда ондай ажырасамыз деген ой болған жоқ. Біріншіден. Ешкімде де болмайды ғой. Да, екіншіден оны қажет деп есептемедім. Заңгер бола тұра. Иә, себебі заңгер бола тұра, иә, мен ол кісіге сендім. Ондай артты осындай осылай бір-бірімізбен бөлісіп кетеміз деп ойламадық. Сұлушаш ханым, енді не себеп болды? Ол кісі сізге кетер алдында не деп айтты, ажырасамыз дегенде? Не себеп деп сіз сұрадыңыз ба? Бірге сұрадым. Ол кешке таман түнгі сағат 12-де, түнгі 12-де. Отырған кезде айтты, екеміз бөлек тұруымыз керек, мен ойлануым керек әлі деді. Сонда сен қалай ойланасың, мен бүкіл заттың бәрін Алматыдан келейін, жұмыстың бәрін тастайын, келдім сен үшін. Сұлушаш ханым, мен кешірім сұрайым, әйел ретінде айтқым келеді. Мүмкін оны ол кісінің сыртта біреуі болған шығар. Мүмкін ол кісіге енді бір арадағы сіз ерлі зайыптылардың арасындағы бір басқа бір түсініспеушілік болған шығар. Басқа біреуге қолған болар ерлі ретінде. Басқа бір ой келіп отыр да қазір. Сұлушаш ханымның күйеуі алдымен бір әйелдің түбіне жетті, оны о дүниеге жіберді. Мына жерде 20 жылдан бері күтіп отырған, мүмкін шынымен де махаббаты күшті, өзінің жаңа бейсана түрде білмейтін әрекетін сезіп, тұра тұршы мен ойлана тұрайын деп, иә, бұл әйелдің де түбіне жетпейін деп өзі жаңа атқа сенген шығар. Ер азамат ретінде, Қыдырәлі, сіз бұл ер азаматтың іс-әрекетін қалай түсіндірер едіңіз? Мен ақтар едіңіз деп сұрайыншы, өйткені біз тек қана әйелдік көзқарас болып қалмасын біздің бағдарламамыздың барысында. Енді мына шымшытырық оқиғадан бір ғып отырғаным, әйтеуір бұл кісілер басынан өзі бір дұрыс кездеспеген, одан кейін кездескен, одан кейін жоқ, бір бірін сүйіп отыр ғой, Қыдырәлі. Жақсы, ер азаматтың мәселе... мен кетейінші деген сіздің сөйле айтқан сөзіңіз үшін түсінбедім. Бір кездескен, бір кездескен. Біз басынан екеуміз бір-бірімізді жақсы көрген. Сіздің вообще айтқан сөзіңіздің өзі дұрыс болмай отыр. Адам қалай сөйлейсіз, қалай келісіп келмейсіз, қалай келіспейсіз. Если мен оны 20 жыл күтсем, сонда ол келіспегенге жата ма? Қандай сөйлеп отырсыз? Жоқ, кешіріңіз. Мен айтайын деп отырғаным, сіз айтасыз, біз 4 жыл бірге тұрдық дейсіз. Иә, тұрдық. Одан кейін ажырастық дейсіз. Ажырасқанда оның өзі ажырасқанда ол өзі басқа біреуге үйленіп кетті. Сосын мен алып өзім кеттім. Ер азаматта болмай ма не, Қыдырәлі? Ол деген онда тұрған. Ой, сіз ол кісіні әлі күнге дейін сүйесіз ба? Да, қазір жоқ. Осы көңілім қалған. Қазіргі осы 2-3 жылдың ішінде осы ажырасып, осы екінші рет ажырасып кеткен өзінде мен оны күттім, келетін шығар деп. Күттім шыны керек. Бірақ оның өзі мен келем деп айтады. Бірақ шын көңілмен оны айтып тұрған жоқ. Біз негізі тақырыптан кішкене ауытқыдық. Яғни отбасында кім негізі қаржыны табу керек болатын. Барлығы келіп түбін айтқанда бәрбір сол қаржыға кішкене келіп тіреліп тұрмыз. Сол ақша. Негізгі себеп сол ма? Ақша. Ақша. Негізгі себеп. Ақша болады. Ақша? Yeah.
бізге хабарласып отырған көрерменіміз бар. Көрерменімізді тыңдай отырайықшы. Біз тікелей эфирдеміз. Қазір байланыстан кейін көрерменге кезегіміз. Қайырлы күн, сіз байланыстасыз. Алло, сәлеметсіздер ма? Сәлеметсіздер. Мен жаңадан бері түсінгенім, мынау кейіпкер қайтадан күйеуімен ажырасып, одан кейін қайтадан тағы да қосылған түсіндім. Соны сұрайын дегенім, неге ол сол әуел баста шорт кесіп, солай мүлдем ол кісіден кетіп қалмады? Неге қайтадан қосылды? Соны білгім келеді. Жақсы, сізге сұрақ. Жалпы отбасында қаржының негізгі көзі ер азаматтың тарапынан болу керек па, әлде әйел затынан ба? Қалай ойлайсыз сіз өзіңіз? Әлде тепе-теңдік сақталу керек пе? Көрерменіңіз байланыста ма? Жоқ. Алло. Иә, сұраққа жауабыңыз бар ма? Сіз маған қойып тұрсыз ба? Иә, әрине. Күйеуі көбірек тапқаны дұрыс деп ойлаймын. Бәрекелді. Жақсы, рахмет сізге. Жақсы, сіздің басында қойған сұрақты тағы да ескермей ақ қоюымызға болады, сол шашапай, өйткені көрерменімізге түсінбеген сияқты. Былай сіз бәрін ашып жайып айтып отырғанның өзінде кішкене кейбір сұрақтар. Жалпы шынайылығы шашқаным менің түсінігімде, иә, негізі сіздің ер азаматыңыздың намысына тиген, өзін өзі жақсы сезіне алмаған, сіздің біраз ақша тауып, бәрібір билік көзі сізде болып отыр ғой қайткен күнде де. Себебі негізгі ақшаның табысы сізден болып тұр. Ол бір жағы. Ал екінші жағынан сіз әлде жұмысқа қатты кірісіп кеткендіктен ол еркек ретінде басқа дүниені қажет етті ме екен, сыртта біреу болды ма екен? Себебі ол бірінші әйелмен бір тұрды, оның қызығын бір көрді, сізбен тағы да тұрып, сізді өзіне байлап қойып, сіздің қызығыңызды тағы көрді. Бәлкім жалпы сондай сырттағы қарым қатынасқа үйренген адам болуы мүмкін бе, психолог ханым? Сіз қалай ойлайсыз? Енді олай әрине ондайға үйренген адамдар болады, ер адамдар арасында ол жиі кездеседі. Бірақ мына біздің кейіпкеріміздің жаңа тарихына келетін болсақ, мына жерде мен айтарым, отбасыда кім ақшаны көп тапса, соның қолында билік отбасында. Осы тұста Құдырәлі, енді келе жатырмыз, енді осы ақша ғой. Менің түсінігімде ер адам ол арғашында ер адам, ол шариғатта да жазылады, ол жалпы қазақтың салт дәстүрінде де басып айтылады. Ер адам ол оттың басы, ер адам ол осы отбасының иесі және киесі болып есептеледі. Әрине, Құдырәлі, отбасын асырау керек қой. Әрине. Сіздердің отбасыларыңызда осындай конфликттер болатын ба еді қаржының кесірінен? Қалай шешілді? Құдай сақтасын. Болған емес, болмайды. Ал сізде қаржыны кім ұстайды? Қалай болды ма жүрсіздер? Әрине. Қаржыны кім ұстайды? Мен ұстайын десем бе? Жоқ, анық. Қаржыны әйел адам жарастырады негізі. Жоқ, жарастырады. Сіз тапқан миллиондарды әйеліңіздің қолына ұстатып қоясыз ба? Әрине. Онда тұрған не бар? Қара көз. Жоқ, көбіркектер ондайға бармайды. Бизнесіме қатысты дүние, ол бизнесіме қатысты. Оған араласпайды. Оған араласпайды. Яғни сіздер анықтап алғансыздар. Мынау менікі, мынау сенікі. Сен өзің тапқаныңды өзің жаратасың. Жоқ, менікі сенікі деген бізде жоқ. Біздегі тапқан қаржы, ортақ қаржымыз, ол өзіміздікі. Жоқ, мысалы Қыдырәлі. Ол отбасымыздікі. Айтады ғой, ол бір киелі дүние де. Иә. Ол өзіміздің. Бала шағаға күнделікті. Иә, ол біз ешқашан да қабақ шытып немесе қабақ жыртысып сенікі 10 тиын, менікі 15 тиын деген. Жоқ, Қыдырәлі, сіздерде ақша мысалы бір жерде тұрады, сосын шетінен өздеріңіз ала бересіздер ме, бір-біріңізге айтпай? Иә. Жоқ, айтпай емес, ақылдасып отырып шешеміз барлығын. Тамаша. Өйткені ер адам табыс табу керек, ер адам отбасын асырау керек, ер адам әйелін еркелетіп алақанына салу керек. Мен оған сен алма, сен алма деп ешқашан өмірімде айтып көрген емеспін. Қандай киім аласың, қандай көйлек аласың, мен оған ешқашан да сен бүйтпейсің деп айтып көрген емеспін. Көп алып қойған жағдай болғанда. Өйткені менің тапқан табысым соның бәріне еркін жету керек. Өйткені әйел адам болғаннан кейін жылтыраққа өзі солай емес па? Қыдырәлі, пікіріңізге көп рахмет. Бұл бір ғана Қыдырәлі Болмановтың пікірі болатын, ал өзге ер азаматтарымыздың пікірі қандай екен, қазір білейік соны. Негізі әйел заттың жұмыс деген қаламаймын мен. Менің әйелім менен 10 есе артық табады. Ендеше ол асырайды. Онда әйел бей болып кетесіз. Әйелің бетіне қарап отырмайсың ба? Оған мен жұмыс істетпеймін. Жақсы, жақсы көз қараспен қараймын. Ода тұрған не бар сиыр? Дұрыс. Түгетпейді? Неге болмасқа? Олай. Ол да адам баласы. Ода тұрған ештеңе жоқ.
если ол тауып жатса, ол жақсы. Қазір гендерлік саясат неге? Сол әйел адам деген тек қана ол оттың басы, ошақтың қасы емес. Мен жақсы табам, сен аз табасың деп үйде ондай айтып жатпаса? Отбасын еркек асырап әйел үйде отыру деген дұрыс емес деп ойлаймын олар. Әйелге көп жұмыс етпей, ауыр жұмыс сондай нелерді еркек өзі көтеру керек. Намыс жерде тапталмайтындай. Ең бастысы күйеуінің көңілінен шығу. Ел ішінде адасып жүрген таланттар өте көп. 6 жылға жуық өмір сүріп келатырмыз. Оқыдым, бірақ документім жоқ, қызымда да документ жоқ. Көшірме актерларымыз жанға тиіп болды. Қазіргі бар дүниеміздің өзін бағалай білуіміз керек. Жаста қалай жасаруға болады? Чистая линия институтында біз 60 жастан асқандарға күндізгі және түнгі крем жасадық. Тобылғы әжімді азайтады, бүрген теріні қоректендіреді. Анашым, сіз ең әдемісіз, әрі сүйкімдісіз. Рахмет, алтыным мені. Чистая линия фитотерапия сіздің теріңіздің әдемілігі мен балғындығы. Енді бұл менің сүйікті кремім. Талқын лебімен тыныс алу. Ғажайып жұмсақтығын алақанмен сезіну. Кремініздің нағыз тазалығын көзбен көру. Бұл жаңа ванишпен мүмкін, тазалық пен балғындық. Ол жағымсыз иістерді жояды. Және кәдімгідей тазаладан көрі, сіңген кірді 5 есе тиімдірек кетірет. Кілемдер үшін ваниш, сіз көре алатын, дем алатын, алақанмен сезе алатын тазалық. Момент желімі желімдейді үйдегі сынған әр затты. Таптаза етіп желімдейді ол ағашты да қапқатты. Резина мен пластикті желімдейді леп-лезде. Металл менен шыныны желімдейді ол тезде. Затыңда сенің сүйетін желімденеді моментпен. Киімнің өзі киетін желімденеді моментпен. Момент бәрінде желімдейді. Жеңіл желімдейді. Тотықтық? Бэнк! Ізбес! Бэнк-бэнк! Лас! Тіз пастасы! Сабын дақтары Бэнк. Олардың саны мен қаттылығының оқасы жоқ. Силит Бэнк ластың 40-тан астам түрін оңай кетіреді. Силит Бэнк және ластың 40 түрі болмағандай. Деніңе тегенен ақ сезім тұңғиығына батасың. Невея сынған магнолияның ғажайып қош иісі бар. Және құнды майлар қосылған душ қырналған жаңа гель. Өте нәзіктерге лайықты күтім жасау. Қолыңды кигізгің келетте тұрады. Қайтуым керек. Жанасы, керемет жанасым, Невеядан. Мінекей, жалпы біз тікелей эфирдеміз, және де ерлеріміздің жауаптары сан қилы болды, иә? Онда тұрған не бар деген жауапты көбірек естідік. Байқаған болсаңыздар, егер осыдан бір 10 жыл бұрын сұраған болса, менің ойымша жауаптың барлығы басқаша болар еді. Қазір заманның ағымы мекен. Көрдіңіздер ме, әйелдің жұмыс дегеніне, оның көп ақша тапқанына ешқандай ер азаматтар қарсы емес. Қарсы болмағаны былай тұрсын, тек қана айтпаса екен дейді. Мен көп табамын деп дейді. Жоқ, оның ең негізі себебі әр отбасы әр түрлі өмір сүреді. Сондықтан кім көбірек табыс әкелетін болса, күн көріс қой. Сондықтан оған тәуба шүкіршілік дейді де, ары қарай келісіп өмір сүре береді. Мына жерде енді мен айтып кететін болсам, ол жаңағы кім көбірек табу керек деп, иә, қазіргі заманның ағысына байланысты негізінде психологияда кім икемдірек болса, егер қолынан шамасы келсе, егер бұндай бір ұйымдастырушылық қабілетіне, адамның қабілетіне қарау керек. Тек бастысы психологиялық тарапынан өсіп кетпеу керек. Әйел адам болсын. Егер ақша табу қолынан келетін болса, жарайды, таба қойсын. Егер ер адамның қолынан жақсы тамақ пісіру. Болса, онда кешке таман келіп тамақ пісіреп, әйеліңіз қыдыр әліге қарап. Қазақтың ер азаматтары ондай деп өнермейді. Жасан ошақтың қасында жүргенді жек көреді. Жаңа қыдыр әлі айтты ғой. Біз үйде ақшан әкеп қоям, үйде жанұямызда ұрыс керіс жоқ дейді. Бұл кісінің айтатындай жөні бар, себебі ұрыс керіс болу, бұл кісінің семьясында болуы мүмкін емес. Табатын табысы өздеріне жетіп артылады. Сол үшін ондай кезде мынандай ұрыс керіс болмайды. А бізде мынау біздің өзіміздің осы 50-ден 50-дің ар жақ бер жағындағы жас самасындағылар анау
коммунист дейді, коммунистический уақыттан қалып кеткен. Сен әйелсің, сен басымды болу керексің. Бір, екіншіден, тек еркек аз тапса да, көп тапса да, еркек басымды болу керек. Сол үшін қазіргі жаңаға көрсетті ғой, жас көп, айтқандардың көбісі жастар. А жастардың ойы бойынша, үйіндегі жанұядағы екеуін бірдей жұмыс істегені өздеріне жақсы. Себебі қазіргі уақытта бір адамның ақша табуы қыдырәлі сияқты болып, конечно, ондай болса табуға болады, үйде отыруға болады. Ал егер мынандай қарапайым жұмыс істейтін семьяларға, жанұяларға, оларға екі жақтан да табыс тапқан өздеріне жақсы. Ал егер бір адам тапса, ол ұрыс керіс болады. Енді біздің сәл өзіміздің жасымызға байланысты, біз сәл 20-шы ғасырдың сұлушашқанымызда. Сұлушашқанымыз. Бірақ мына жерде әр жас қыздың арманы жаңа қалталы. Табысты еркекті табу. Иә, жігітті табу. Бірақ сол енді бәріміз оған келсеміз, ер адам үйдің ұйытқысы болып, жаңағы ақшаны көп табу керек. Жалпы менің түсінгенім, бәрібір де отбасыда сол бала, ер баланың тәрбиесіне байланысты отбасында. Сол, сен еркексің, ертең сен отбасыңды асырайсың. Міне саған ақша, қазір дүкенге барып өзіңе деп. Отбасында бірінші мәселеге айналмау керек. Я, қалай жұмсау керек екен, ақша сенде болу керек деп. Сол бағытта тәрбиелесе, ертең ол еңбекқор болады. Бірақ оны тәрбиелеу үшін оның алдында үлгісі әкесі тұру керек, сондай табыс. Енді ол әрине әр отбасының мәдениетіне байланысты. Жақсы, Қыдырәлі, мен түсіндім. Сіздердің отбасыларыңызда ақша жеткілікті, сіздер екеуіңіз жұмсайсыздар деп айттыңыздар. Бірақ менің іштей түсінгенім, отбасына қажетті қаражатты қарақат жұмсайды. Ал енді мысалы машина, үй, жаңағындай үлкен ауқымды дүниелер болса, онда сіздер ақылдасып, я болмаса өзіңіз шешетін тұрғыда көрінетін сияқты. Ол да дұрыс. Әрине, былай ғой, жалпы ұядан үлгірсең, ұшқанда соны үлгірсің. Осы бала тәрбиесінде. Бала тәрбиесі біз кішкентайымыздан көргеніміз, әкеміз айтады, әкеміз кеседі, әкеміз жүреді, әкеміз табыс табады, шешеміз оны жаратады, яғни ұқсатады. Бірақ та біздің ең жаңағы бір керемет бақытымыз ол жаңағы көлгөсір ақшада емес. Ол бірімізге деген жүрегімізде, бірімізге деген сенімімізде, бірімізге деген сүйіспеншілігімізде, бірімізге деген құрметте. Ең басты мәселе осында. Ақша ол екіншісі. Мына семьяда жоқ, қараңыздар енді. Ақшасыз ол түсінікті, енді ол адам сүйіспеншілігінде дейді. Бірақ та ақшаның кесірінен ажырасып жатқан отбасы өте көп. Сонда махаббат жоқ деген әңгіме ме ортада? Әлде жоқ, тоқтай тұрыңыз. Махаббат жоқ деп айта алмайсың. Ол әр бір жағынан ақша да керек. А бір жағынан махаббатты сырып қойып, ақшаны сен неге алып кел? Сол маған өте жүрегіме қатты тиді. Неге алып келмейсің? Иә, неге сен қазір осы терезеге ақша құю керек? Мен оны қайдан аламын? Мен егер үйде отырсам, мен жұмыс деген кезде мен айлығым өте үлкен болған. Мен сол үшін 900 1 миллион айлық алатын айлығым сондай болға. Соны тастап, мен сол үшін. Шошашқаным, сіз сол кезде күйеуіңізге айта алмадыңыз ба? Қазір мен үйде отырмын. Қазір менде жоқ. Ертең жұмысқа шыққан кезде барлығы да болады деп. Деп тағы да мойнына бір проблеманы іліп алу керек еді, иә? Оны айтуға болатын еді, бірақ көңіліңізге ауыр тиді. Көңіліме қатты алдым да. Мен жылап жерер едім. Жылап жердім. Менің ойымша жылап жердім. Жақсы қабылдап қойған сияқтысыз. Өйткені мен шынымды бере салуыңыз керек пе? Әрине, мен жас қызмын, енді ақыл айтудан аулақпын. Бірақ байланысқа шыққан көрерменіміз тыңдап жіберейікші, ол не айтады екен? Қайырлы күн. Алло. Алло. Мен сияқты бір жас қыз, қайырлы күн. Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Мен өз ойымды білдіргім келіп еді. Негізі сұлушаш еріне қолдау білдіргенде, ерін алға қарай сүйрегенде мәселе былай ұшықпас еді деп ойлаймын. Мен тұрмысқа шыққан кезде күйеуім де жұмыссыз болған. Қазір білді экономист мамандығын атқарып отыр. Бұл мамандығында үйленген соң алған, бірақ бүгінгі деңгейге жеткеніне енді біраз уақыт өтті. Енді адам біріншіден шыдамды болу керек деп ойлаймын. Шыдамдылық жаңағы адам баласына. Яғни сіз кеңес беріп отырсыз ғой, менің түсінгенім, иә? А? Кеңес беріп отырсыз ғой, иә, шыдамды болу керек. Өйткені шыдамсыздық адам баласына жат нәрсе. Мына төзімділік пен шыдамдылықты таныту, рахмет, отбасының жаңағы тұрақтылығын сақтау үшін
бірден бір кепіл деп ойлаймын. Әр нәрсеге жаңағы немқұрай қарамай, балалары бар мысалға семьясында. Балаларының болашағын жаңағы бақытты, жанұя тынысында сезіндіріп, махаббатқа жылуға бөлесе деп ойлаймын. Жақсы, негізгі ойыңыз түсінікті болды. Біздің уақытымыз шектеулі, сондықтан бұл сұраққа мен былай деп жауап берейін. Сұрақ өте дұрыс қойылмаған деп есептеймін. Себебі сырттан бәріміз осылай ету керек деп ақыл айта аламыз. А негізінде адамның мына жүрегіндегі өзінің осы уақытқа дейін сол адамды күтіп келіп сондай мәселеге айтқан кезде менің орнымда қандай әйел адам бала болса да ол мен сияқты. Сұлушаш ханым, кешіріңіз, енді жастайымыздан анамыз тәрбие берген кезде айтады, ер азаматтарды дайым қолдап тұру керек, нағыз бапкер болу керек деп. Сіздің тарапыңыздан күйеуіңізге сондай бапкерлік қолдау болды ма? Қыздар, мен түсінбей отырмын. Мен айттым ғой, басында айттым ғой, бетіне қарап отырдым. Жұмыс істемейсің бе деді, жұмыс істемедім. Отыр деді ма, отыр деді. Балаша қара деді ма, қарадым. Үйден шықпайсың деп бір апталап мен далаға шығармайтын балконнан, мен далаға шығып келейінші десек, балконға шықты, демала бер дейді. Бұның бәрі сол жаңағы 20 жыл күттеді ғой. 20 жылдан кейін қайта қосылғаннан кейін, жаңағы Сұлушаш ханымның күйеуіне деген махаббаты соншама үлкен болған. Жатысы жатады, тұрдысы тұрады. Себебі ол жаңа көз алдында жүріп, қайтадан оралды ғой, мен баламның әкесі келді. Бір шаңырақтың астында жүрген соған қанағат болып, жаңа өзіне қаншама құрбандық еткенін ұмыта кетіп, сол махаббатына бөленіп, барлық жағдайын жасап көніп жүрді. Енді менің ойымша ол ер азаматта жай ғана махаббат болған жоқ, білмеймін. Маған сондай сияқты. Мен де солай ойлаймын. Былай айтардыңыздар, былай айтыңыздар, кінәні сізден де көрмейік, одан да көрмейік. Көрмейіңіздер. Ауыртқым келіп отырған жоқ еді. Бағыдан бермейді. Сәлеметсіз бе? Алло, сәлеметсіздер ма? Сәлеметсіз. Алло. Я. Сәлеметсіздер ма? Бүгінгі жаңа бағдарламаны көріп отырып, Қыдырәлі ағаның асабына көріп қатты қуанып отырмыз. Қыдырәлі аға жаңа басында айтып кеттіңіздер ғой. Бүгін 4-ші баласы дүниеге келді. Бауы берік болсын Қыдырәлі аға. Рахмет. Сізді енді көргенімізге қатты қуаныштымыз. Сосын мен Сұлушаш апаға айтайын дегенім, ол кісінікі дұрыс. Бір сөзбен айтқан кезде, қазіргі заманда қай жаққа қарамасаңыздар, базарға бармасаңыздар, министрлікке бармасаңыздар, барлық жерде әйелдер жұмыс істейді. Әйелдер көп ақша табады. Ол сондай мүгедек баласы бола тұра көп ақша тауып, күйеуінде ұстап, бәрін жағдай жасап отыр. Бір сөзбен айтқан кезде, былай қарасаңыздар, Сұлушаш апаны біз қалай болмасын қолдауымыз керек. Өйткені әйелдер қазір былайша айтқан кезде ақшаны көп табады. Біз әдекеп ер адамын да енді қолынан келгенше барлық жағдайын жасапты. Ол кісіш былай қарап тұрсақ, ақшаны да былай айтқанда өзі көп табады екен. Ол деген бір ерлік қой. Ондай мүгедек баласымен көп ақша тауып, семьяны осылай асырап, бақыты деген ол деген қазір әрине әйелдер көп. Әйелдердің бәрі қазір базарда былай қарасаңыздар. Ол кісінің бір ерлігі бұл Сұлушаш апаның. Сіздер сол туралы айтайын дегенім ғой жалпы. Рахмет. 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 Көрдіңіз ғой, сізді қолдап отыр бұл кісі. Яғни қазіргі таңда әйелдер көп ақша тапса, онда тұрған не бар дейді. Бейнесюжет, қателеспесем қазір, иә? Дәл солай, иә. Экранға назар аударайық, бейнесюжетіміз бар. Кім табыскер? Европа мен батыс елдерінде әйелдердің табысы асып кетсе, еркектердің қытығына тиеді екен. Тіпті 70%-ы ажырасуға да дайынбыз депті. Бүгін әйел төзімді, табанды. Ол билікте де, бизнесте де. Қарағым ау, мынаған бір шара қолданбасаң болмайды. Шара қолданамыз қазір аға. Қажанды бүйтіп жүреміз. Енді шыдамның да шегі бар. Сендім аға, қазір шара қолданамыз. Қауқары мен қарымы тіпті табысы мен талабы да ерлерден бір мысқал кем түспейді. Бірақ ақылды әйел жарын жазғырғаннан көрі жанынан табылып, қиындықта иығын тіремесе, азаматтың да асқар тауға айналатынын ұмытпайды. Ер мен әйел бір-бірін толықтырады, бірақ айырбастай алмайды. Осыны түйіп алған жөн сияқты. Біз тікелей эфирдеміз, және де біздің тікелей байланыс телефонымызда қызмет жасап тұр. Құрметті көрермендер, өз ойларыңыз болса, әлі де болса, қоя аласыздар. Бағдарлама соңына аз ғана уақыт қалды. Мінекей, біз тамашаладық, енді ақыл үйретуге келгенде бәріміз
ұстамыз, дұрыс па? Көбіне айтамыз, енді болған іс болды, артқа шегініш жоқ. Енді сіздің үмітіңіз мүлдем қалмаған сияқты біздің байқауымызша. Психолог ханым, айтыңызшы, не істеу керек осы жерде, Светлана ханым? Енді біріншіден мына екеуі ажырасып кеткеніне біраз уақыт болғанымен де бәрібір ашық әңгімеге келген жоқ. Yeah? Әлі де нүктесі қойылған жоқ деп есептейсіз бе? Yeah, нүктесі қойылған жоқ. Себебі мен сезінуім, түсінігім бойынша қазір Слушаш ханым әлі де махаббат сезімі бар, бірақ оны жаңа мойындамай отыр. Себебі оны басып отырған реніш пен өкпе жаңа күйеуіне деген. Иә, қаншама жақсылық жасағаны. Иә, сондықтан әлі нүкте қойылған жоқ. Егер де жалпы енді нүкте қойылды, психолог ханым, нүкте қойылды, ары қарай бүгісі тұрмыс құрып кету керек пе? Бірақ енді қазір үмітім үзілді дейді. Иә, осыдан 2 жыл бұрын үмітім бар еді. Қазір үмітім үзілді дейді. Бірақ егер әлі де екеуі қосылуына мүмкіндік бар. Үмітім үзілді деген сөздің өзі үміттің барын білдіреді дейді ғой мамандар. Иә, иә. Қыдырәлі мырза, мен сізге мынандай сұрағым бар. Слушаш ханымның ер азаматы біздің бағдарламамызды қарап отыруы да мүмкін. Сіз ер азаматқа, ер азамат ретінде не деп айтар едіңіз? Жігіттерше. Мен әрине қазақта сөз бар, ерлі зайыптының арасына есі кеткен сөт дейді. Мен сізге ақыл айтудан аулақпын, бірақ сізге Алладан бақ пен береке тілеймін. Еңбек істесеңіз әлі де үмітті ешқашан үзбеу керек. Ешқашан үзбеу керек. Ал ер азаматтарға айтарым, жаңағы біраз адамдардың айтып атқан сөздері бар ғой, жаңағы көрсетіліп отырған кішкентай роликтарда. Ер адамдарға шан бір кесектік болу керек, мінез болу керек, ірілік, кеңдік болу керек. Сабыр болу керек, төзім болу керек, сүйіспеншілік болу керек, құрмет болу керек. Әйел баланы арғашан әйел бала ретінде ардақтап ұстай білу керек деп есептеймін. Басымызды иіп толық негіз осы жерде. Екінші дүние осы уаққа шейін мысалы Қарақаттың анасы үйге қонаққа келіп отырды, жақында да келіп кетті. Мен ол кісіні өзім өте қатты жақсы көремін және жақсы сыйлаймын. Бір жолы журналистер сұрайды звондап, сіз үшін әйелдің ең кереметі кім, Мадонна ма? Тағы бір дене ме дейді. Мен айтам жоқ. Мен үшін әйелдің ең кереметі ол Қарақаттың анасы. Неге? 16 баланы дүниеге алып келіп, бәрін қанша қиындық қарамай өсіріп, өндіріп, әлі күнге шейін үйге келсе Қарақат қайдады, мен есіктен кіріп кетсем. Қыдырәлі келді, бар аяқ киімін шеш, бар күтіп ал, тамағын бер деп атады да. Мінекей әйел баланы осылай тәрбиелеу керек, ер баланы еркекше, әйел баланы әйелше тәрбиелеу керек. Қазақы тәрбие қыздарымызға керек дегіңізге келеді. Әрине, әрине. Өйткені семьяны, жалпы отбасын жарастыратын дүние ол ішкі жарастық, бір-біріне деген құрмет. Жаңдай қатты сөздерге бармау керек, сөз сүйектен өтеді деп қазақ тегін айтпайды. Сондықтан ойланбай сөйлеген ауырмай өледі деп тағы айтамыз. Сондықтан бір сөз айту үшін 10 рет адам ойланып алу керек. Осы жерден сұрақ қояйын ба? Тұр осы жерде. Иә. Айттыңыз ғой, ол Қарақаттың әке шешесін сыйлаймын деп та, шешесін бәрінше. Иә. Егер вот менің өзім басынан өткенде, оған қосылған кезде бүгіннен бастап сен өз туысқандарыңмен араласпайсың. Құдай сақтасын. Ондай шарт қоюға бола ма? Ер азамат шарт қойды. Сол кісі сондай шарт қойды. Ол қалай араласпайды? Иә, Қыдырәлі. Қалай араласпайды? Тек мен туысқаным, көретін мен әкештем, мен туысқандарым. Сен даже мен өзімнің телефон, өзім туысқаныма телефонға звон етуге болмайды. Ол өте дұрыс емес деп кесіп айта аламын. Иә, қазір біз осы сұрақты барлық әлеуметтік желіге салған болатынбыз. Бірнеше көрермендеріміздің ойын оқи кетсем деп отырмын. Гүлге қандай күтім керек? Оны суға салған кезде салқын жерде бір күн ұстау керек болады. Ал шұжық пісіру оңай ма? Жүйін ақсау сақ баласын, мүмкіз қала кетті. Қос кәсіби қызметкер сан түрлі сұрақтарға жауап табу үшін бір күн бойы міндеттерін алмастырмақ. Бұны қаншаға бағалап отырсыз? Жоқ, бұл сатылмайды. Сенбі күні мың түрлі мамандық тележобасы ұлттық арнада. Теріңізді 7 күн ішінде шынымен өзгерте алады ма? Біз әйелдерге 7 күндік дақ сынағынан өтуді ұсындық. Кішкентай бір шартпен. Қош болыңдар, айналар. Күн сайын олар дақ крем сабынымен жуынды. Және айырмашылықты сезді. Біз олардан 7 күн өткенше айнаға қарамауды ғана өтіндік.
Дав крем сабыны бірегей. Оның құрамының 1/4 бөлігін құрайтын ылғалдандырғыш крем теріні терең нәрлендіріп, оны тегіс, нәзік және жарқын етеді. Айырмашылықты шынымен сезгіңіз келе ме? 7 күндік Дав сынағынан өтіңіз. Күрделі дақтар шешімі бар. Бала бос кезінде үстіне аздап төгіп алды. Ваништің жаңа қақпағының құрлары бар. Ваништі алып, футболкадағы даққа жағып, кір жуғыш машинаға қақпақпен бірге саламыз. Футболка дүкеннен жаңа әкелінгендей болады. Дақ маған енді проблема емес. Мен енді ваништі жаңа қақпағымен сатып аламын. Оған ваништен құйып, қақпақтың қырларымен ысып, кір жуғыш машинаға саламын да ваниш порошогын қосамын. Осындай жақсы нәтижеге әрдайым қол жеткіземін. Ваниш Oxy Action. Біз дақты кетіру жолын енді білеміз. Avon жаңа сәнді топтамасын сынамыз. True Color технологиясымен. Қанық түс бір жағумен. Көз қуантар Avon стері. Сен оны еліктіргіш етесің. Көзбен ерінге арналған керемет түстер. Avon инновациялары. Сен әлемді сұлулығыңмен әрлендіресің. Avon өкіліне хабарлас. Бізге қосылып, ғажайып Avon әлемін аш. Сендерге не болды? Кір жуғыш машина дұрыстап жумайды. Әр кір жуған сайын пайда болған қақ кір жуғыш машинаның жұмысын нашарлатып, оның сынуына себепші болады. Жаңа біреуінде 2 мүмкіндік бар қалғанды қолдарыңыздар. Ол өте маңызды бөлшектерді қақтан және бұзылудан қорғайды. Кір жуғыш машинаның жұмысын жақсарту үшін суды жұмсартады. Өте жақсы, мама. Кір жуғыш машина көп қызмет ете берсін. Калгон. Сонымен бір қатарын оқи кетсем деп отырмын. Адам екі түрлі жаратылады дейді Алмаз Мұстафа. Бірі жуастау, айтқанға көнгіш, олар кәдімгі қоңыр тіршілікке бола туылған. Ал екіншісі еті тірі, ойы да, ісі де жүйрік. Өмірдегі кейбір ұнамайтын канондарға қарсы қадам жасай алатын жаңалыққа құштар келеді дейді. Бүгінгі ерлерді де солай бөлуге болады. Алдыңғылар мықты әйелге кезігіп жаны қалады. Екіншілері отбасында билікке таласпайтын қыздарды іздейді. Осыдан кейін көп отбасыларда бірін әйелі бағады, бірінде ер азаматы бағады дейді. Уақыт солай қазір жігіттердің еркек болып тәрбиеленуіне ер азаматтардың ықпалының аздығы әсер етіп жатқан шығар. Әйел қылықты ерлер көбейген дейді Алмастың жауабы. Жаслан Серік, қазақ келіні ұл туса мал табар келді, қыз туса кесе тігер келді деп қуанған. Бұл жерде отбасында кімнің ақша табатыны айдан анық көрініп тұр. Жаслан, бәрекелді. Уния Иманхан, отбасын асырау ер адамға жүктелгенмен қолы бос болса, әйелдің де жұмыс істегені дұрыс, еңбектің наны тәтті деген. Қуаныш Әбілдағызы, ең бастысы ортақ қазанның болуында. Әрқайсысы көп тапса да шіренбей ойласып отырып, отбасының мақсаты үшін жұмсай білсе болды. Мөлдір Нұрман, негізі ердің міндеті отбасын асырау. Егер әйел ерінен артық тапса, ақылға салып міндетсінбеу керек. Қанар Исдавлетов, бірақ еркектері жалқау болғандықтан өзінің балалары үшін жұмыс істеп жүрген әйелдерге ризамын. Мінекей, бір сыпыра біздің әлеуметтік желідегі пікірлер осындай. Дегенмен, мен жаңа сөзіме қосып кетсем, рұқсат болса. Мысалға жаңағы бір жас жігіттер айтып жатыр. Әйелің артық тапса да ештеңке қылмайды ғой, бүйтпейді ғой, олар қазіргі бастан соған дайындалып жатыр да іштей. Әйелі бір керемет жұмыс істейтін, табыс табатын адам болса екен деген жасырын ойлар жоқ емес. Жақсы, жақсы, бірақ сіз елестеттіңізші, осыдан бәленбай жыл бұрын немесе ғасырлар бұрын ақша деген болған жоқ. Бірақ табыс деген не? Ол отбасыңды асырау. Сен аңға шығасың. Сен оны түйреп алып келесің, сен оны етті алып келесің, иә? Жоқ, ол сол заман ғой, ол заманына қарай тұр ғой енді. Сол заман, сол еркек, сол қалпымен қалған ер адам болып, ол отбасының қорғаны болып, ол үйін, отбасын асырауға және бүкіл туысқанын қамтуға, өзінің әйелін, туысқандарын құрметтеуге, оның ақылы да жету керек, жүрегі де жету керек. Дұрыс, мен қосылар едім, Қыдырәлі, мен саған бір ой қосып кеткім келіп отыр. Жалпы менде бір көйлек сәл ертерек тоздырдық десек, иә, қыздар. 25 жылдық. Менің байқағаным, сұрағаным, ол сізге қатысы жоқ, иә, себебі сізге кездескен жалпы өте ерекше ер азамат, иә. Астын сызып қояйық. Жалпы менің байқағаным көп отбасыларда, қалада да, далада да, ауылда да байқағаным, егер де отбасында ер азаматтың абыройын
әйелі асқақтатып жоғары көтермелесе, сол отбасында кикілжін көп шықпайды. Біріншіден, екіншіден ананың абыройы дәл соның қатарында жүреді. Ал басқа отбастарында тек қана ана, тек қана ананың ғана абыройын асқақтатып, әкесін сыртта қалдырып жатса, кикілжін өте көп. Бәрі дұрыс. Жоқ, Сұлушаш ханым, менің ойымша еріккеннен ақша көп тапқысы келген жоқ. Әрине, бұрынсыздар астарынан. Біз өзімізді итермелейміз. Әйелдің көп табуына. Енді осы күндері, кешіріңіз, қазір қыздардың, әйел затының амбициясы өте семіз. Қыдырәлі, сіздің айтып отырғаныңыз рас, бірақ жас қауым, жас толқынды мен білем, амбиция өте семіз ер азаматтарға қарағанда. Осындай жағдайда отбасы қалай құрылу керек? Сіз айтыңызшы, мысалы, Қыдырәлі, сіз айтыңыз. Бүгісі таза келісімде, таза келісімде. Таза келісімде. Сіз түйінін айтыңызшы, Светлана ханым. Сіз жаңа сөзіңізді бөліп кеттіңіз. Жаңа, бөліп жіберді ғой, жаңа сіздің айтқан сөзіңіздің екінші жағынан, артқы жағынан мен түсініп отқаным, бәрібір де жаңа егер әйел ақылды болса, соның жаңа абыройын, еркектің абыройын көтерсе, бәрібір де билік әйелдің қолында. Әйел қолау болу керек. Бәрі айналдырып келгенде бәрі сол Сұлушашқа. Жақсы, қазақтың мақалы бар ғой. Жақсы әйел еркекті төрге тартады, а жаман әйел еркекті босағаға тартады. Сол үшін ол әйелге де байланысты. Мен бір жерде әйелдің біліктілігіне, мәдениетіне, жан-жақты даму ақылына соған байланысты. Егер де еркегі сүмірейіп бітіп отырса, әйелі де сүмірейіп қалса, сол отбасында не болады? Дұрыс айтасыз, бір ғана сұрақ. Біз үнемі ер азамат, яғни ортадағы бір жағдайды айттық, біз екі бала бар ғой ортақ. Сол екі бала, соңғы сұрағым болсыншы, әкелерін іздей ме? Жоқ, іздемейді. Оларға мен өзім айтамын, балам сенің әкең, сен оған қарсы шықпа. Сонда мен айтқан баламның жауабын айтып берейін ба? Мама, сен неге осы еркектен мен таптың басқа еркек жоқ болып кетті ме? Иә, өкінішке қарай біздің тікелей эфирдің уақыты соңына таяп қалды. Өте күрделі мәселе талқыланды бүгін тікелей эфирде. Не де болса, бағамдап таразылайтын құрметті көрермен тек өзіңіз ардақтарулар. Егер сіздің де ортаға салар көбесі сөгілмеген мәселелеріңіз, қызықты тақырыптарыңыз болса, міндетті түрде біздің редакцияға хабарласыңыздар. Электронды пошта мекен жайы туралы да ұмытпаңыздар. Сұлушаш ханым, біріншіден көп-көп рахмет. Жалпы ұялмай, бүкіл тағдырыңызды ортамызға саламыз, салып келгеніңізге, көрерменіңізге, әңгімеңізді айтқаныңызға, біздің бағдарламамыздан мынау әйел бақыты деген гүл, қазақ ырымшыл келеді, осыны сізге сыйлағым келіп тұр. Сіз де осы гүл сияқты жайнап жүріңіз, сіздің ұлдарыңыз, сіздің үмітіңізді ақтасын деген келеді. Бақытты болыңыз. Рахмет, сіздерінде осы Қазақстан телеарнасы өсе берсін, өне берсін, әрқашанда менің осы өмірімді басқа әйел баласына бермесін. Бәрекелді, өте қуаныштымыз. Ал келесі хабарымызда, біз енді бұл тақырыпты жабатын болсақ, келесі хабарымызда сұлулықтың сыры мен әдеміліктің әлегі жайында әңгіме қозғайтын боламыз. Ұлттық арнаны ауыстырмаңыздар.